Сондай-ақ Жетісай аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері жыл басынан бері 2400-ге жуық әкімшілік құқық бұзушылықты анықтаған. Оның ішінде қала, ауылдық округтерде орналасқан бейнебақылау камералары арқылы күрделі 18 қылмыстың беті ашылып, тәртіп сақшылары 7000-ға жуық тұрғыннан арыз шағым қабылдаған. Полиция бөлімінің қызметкерлері болған қылмыстар мен құқық бұзушылықтар туралы алғашқылардың бірі болып біледі. Одан әрі жедел іс-шаралар жүргізіп, қылмысты әшкерелеуде үлкен жұмыс атқарады. Ал кезекші бөлім тәжірибелі полицейлер қызмет атқаратын жауапты учаскенің бірі. Жетісай ауданы полиция бөлімінде кезекші бөлімшесінде бізде күндіз түн демей тәулік бойы қызмет атқарамыз. Бізде 4 кезекші және 4 кезекші көмекші қызмет атқарады. Кез келген жүзекке соғылған қоңырау кезекші бөліміне келіп түседі бізге. Кезекші бөліміне келіп түскен қоңыраулар бойынша дер кезінде жедел тергеу тобы уақытылы қылмыс және оқиға орындарына шығып отырады. Ауданда орын алған ұсақ бұзақылықтан бастап ірі қылмыс оқиғалары туралы түгел қоңыраулар мен хабарламалар кезекші бөлімге келіп түседі. Әрбір қоңырау бойынша кезекші топ шұғыл түрде оқиға орнына жетеді. Айта кетерлігі, Жетісай аудандық полиция бөлімінің кіші жедел басқару орталығына тиесілі жалпы саны 25 бейне бақылау камерасы бар. Оның 18-і қала ішінде орналасқан болса, қалғандары ауыл округтері мен кенттерде орналасқан. Маржан Жорабай, Бекболат Сату, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.